сәлем анасы, қалдарыңыз қалай? Бүгін екінші күн температура түспей жатыр, 39 дейді. Әрине балаларымыз ауырған кезде біз қобалжимыз, уайымдаймыз, баламызға көмектескіміз келеді, от қазір данный момент түсіріп тастағымыз келеді. Бірақ жедел респираторлы вирусты инфекция кезінде біздің ағзамыз күресіп жатыр, ә, вирусқа қарсы. Бізде әртүрлі Т клеткалар, фагоциттер атты иммунды жасушаларымыз солдаттар секілді жұмыс істеп, осы вирусқа қарсы өзінің қаруын жасап шығарып жатыр. Оған бізге 3-5 күн аралығында уақыт керек. Сондықтан температура бірден түспейді. Температура болып жатса, сіздер кішкене шыдам керек, адамға. Сондықтан кейде температура 5 күнге дейін созылуы мүмкін. Және ол жөтелмен бірге жүру мүмкін. Себебі көбінесе вирусты инфекциялар мына мұрынның шырышты қабатын зақымдайды да, мұрыннан әртүрлі шырыштар бөлінеді, яғни мұрыннан су ағуы мүмкін. Сол су ағып, артқы мына тамақтың артқы қабырғасымен түсіп, сонымен тітіркендіріп бала жөтелуі мүмкін. Сондықтан сол жағдайды да қарастыруыңыз керек. Сосын сіз шыдамды болыңыз, иә. Егер 39-да жаңа айттым ғой, температураның екі түрі бар. Соған байланысты температураны түсіріп, сонымен қатар балаға көп мөлшерде сұйықтық беріңіз. Әр осы жедел респираторлы вирусты инфекция басталғанда ең бірінші ана тыныш болу керек. Сіз өзіңіз әртүрлі компоттарыңызды, морстарыңызды дайындаңыз, иә. Сүйек әртүрлі сүйектің несін қайнатып, сорпалар дайындаңыз, сонымен міндетті түрде көкөністерді көп қосыңыз, балаға әдемі сүйек сорпасынан жасалған сорпалар ішкізіңіз. Бала көп мөлшерде зәр шығару керек. Яғни температура жоғарылап жатыр деген сөз, бұл біздің иммунды жасушаларымыз күресіп жатыр деген сөз. Бұл жақсы, баланың иммунитеті яғни күресіп жатыр, жұмыс жасап жатыр. Бірақ біз қалай көмектесе аламыз? Осы кезде балаға көп мөлшерде сұйықтық беріңіз. Осы сұйықтық, біз бала көп сұйықтық ішкеннен кейін ол қанға түсіп, яғни бұл вирустар көбейіп, қанға уын бөліп жатыр токсиндар. Сол токсиндарды біз шығаруымыз керек. Ол қалай шығарады? Бала көп мөлшерде сұйықтық ішіп, көп мөлшерде зәр шығарса, зәрмен бірге шығарады. Біз балаға осылай көмектесеміз. Ең бастысы асқынуын жіберіп алмау керек, яғни бронхит пневмонияға жібермей, баланы мысалы мұрыннан су ағып жатса, жиі-жиі сорып алып отыру керек, және баланың температурасын қарап отырамыз. Егер бала әлсіреп жатып, басы ауырып, денесі ауырып, бұлшықеттер ауырып жатса, температурасын түсіреміз жаңа физикалық методтармен, жылы сумен. Егер болмаса, онда дәрі береміз. Менің видеоларым бар, қараңыздар. Сонымен қатар YouTube каналыма жазылуды ұмытпаңыздар. Профильда ссылка тұр. Сіздермен болған